құрметті оқушым бұл таразыға байланысты есеп суретте әр таразы фигуралардың салмағын көрсетіп тұр үш бұрыштың салмағын табу керек сонымен бірінші таразыда бізде шаршы және дөңгелек екеуінің салмағы бірге сегіз екен екінші таразыға қарайтын болсақ бір шаршы екі дөңгелек берілген оның салмағы олардың бірге алғандағы салмағы он бірге тең демек нені таба аламыз қараңыз бір шаршы мен бір дөңгелектің салмағы сегіз болса демек мына шаршы мен дөңгелектің екінші таразыдағы салмағы сегіз деген сөз мынау шеңбердің мына дөңгелектің салмағы қанша болады жалпы салма 11 бір болу үшін сегізге нешені қосу керекпіз әрине үшті қосу керекпіз дұрыс қой 11 шығып тұр демек мына дөңгелектің салмағы үшке тең үшінші таразыда Біз біліп тұрмыз, мына дөңгелектің салмағы үшке тең. Сонда мына екі үш салмағы қанша болады? Бізде жалпы 15 шығу керек. Үшке 12-ні қоссақ 15 шығады. Бірақ бұл жерде бізде екі үш бұрыш бар. Демек, әр үш салмағы 12-ні екіге бөлеміз. 6 деген сөз жауабы Е болады екен.